қоғамды гүлдендіруде, адами қарым-қатынастарды реттеуде, бейбітшілікке үндеуде, басқа да мәселелерде негізгі идеологиялық құралдардың бірі. Әрбір мемлекет дінмен қарым-қатынас орнатудың тиімді моделін құруға мүдделі. Мәселен, бірқатар ел өздерінің қоғамында берік орныққан дәстүрлі дінінің мәртебесін конституцияларында атап көрсеткен. Қазақстан конституциясында өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырған. Яғни, еліміз үшін адам, оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары ең жоғарғы құндылықтар. Қазақстандағы зайырлылық мемлекеттік биліктің діннен бөлінгендігі мемлекеттің конституциялық және құқықтық сипаты ретінде қарастырылады. Әр демократиялық елде зайырлықта бұл руханият пен зайырлықтың арасындағы қарым-қатынас өзара сыйластықтан шығады. Зайырлы мемлекетте адам құқықтарына негізделе отырып, діни сенімдегі мұсылмандарға болсын, католиктерге, православ шіркеуінің сенушілеріне болсын, оған үлкен бір құрмет тұтылады. Немесе, мысалы айтайық, зайырлықтың ең бір керемет үлгісі ретінде, сен мысалы жұмысқа, сен мұсылман болмасаң, сен жұмысқа алмаймын, католик болмасаң, сен жұмысқа алмаймын, немесе сенің діни сеніміңе байланысты сенің әлеуметтік бір кейбір шектеулер болмаса, тұрмыс тіршілігінде, білім алуында, медициналық көмек алуында сондай бір шектеулер болмаса, сол нағыз зайырлықтың керемет үлгісі ретінде. Біз Қазақстанда мысалы соның барлық қағидаттары толығымен сақталған. Сондықтан біз Қазақстан өркениетті елдердің қатарында зайырлы мемлекет ретінде үлгілі мемлекет болып табылады. Қазақстан зайырлы мемлекет ретінде тұлғаның, мемлекет пен діни ұйымдардың арасындағы мүдделердің тепе-теңдігін қамтамасыз етуге ұмтылады. Басқарудың зайырлы формасында діндарлар мен діни бірлестіктер тарапынан қолданыстағы заңнамаларды бұзу, азаматтардың, ұйымдар мен жалпы қоғамның заңды мүдделеріне зардап тигізу орын алған жағдайда мемлекеттің құқықтық шараларды қолданылатына талас тудырмайды. Сондықтан дін ұстану құқығын іске асыру жалпы адамзаттық құқықты және азаматтардың мемлекет алдындағы міндеттілігін шектемеуі тиіс. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері жер жаһанды рухани келісім туының астына топтауды жүзеге асыруда. Қазақ елі 1992 жылы Алматы қаласында рухани келісімнің бірінші бүкіләлемдік конгресін шақырса, 2003 жылдан бастап 3 жыл сайын елордада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезін ұйымдастырып келеді. Шар тараптан жиылған өркениет өкілдері дінаралық сұхбат құрып, байыпты байламдар жасады. Жер бетіндегі әр қилы өркениет өкілдері бір-бірімен жақын араласса, бір-бірінің дүние танымымен санасса, ғаламда бейбітшілік бәйтерегі көктей түсері анық. Осындай келісімге негізделген ынтымақ бірлікке жер жүзіндегі көптеген елдің қолы жете алмай отыр. Дін атын жамылып, оның абырой беделіне нұқсан келтіру үшін жасалып жатқан бұрыс әрекеттер де аз емес. Аласапыран әлемге сырттай көз тастай отырып, көп жайтқа куә боларыңыз сөзсіз. Еуропадағы көптеген, мысалы Францияда болсын, Германияда болсын, Швейцарияда болсын, Австрияда болсын, мұсылман қауымына деген көптеген шектеулер бар. Олар өздерінің демократиялық зайырлы мемлекет болғанымен, негізінде күнделікті тұрмыс тіршілігінде жаңағы ет бауыры сол католик шіркеуіне тартып тұратыны ол белгілі мәселелер. Бірақ дегенмен де біз өзімізді Еуразиялық кеңістікте өзімізді зайырлы демократиялық мемлекет ретінде Қазақстанның бір сондай үстемділігі барлық діндерге деген толығымен тең құқылық берілген. Зайырлылық қағидаты мемлекеттің діни догмалардан бөлінуін білдіргенімен, бұл діни бірлестіктер мен діндарларды қоғамдық өмірден шеттету деген сөз емес. Зайырлылық сонымен қатар діншілдікке қарсы күресу дегенді білдірмейді. Алайда осы ұстанымды атеизммен шатастыратын жағдайлар да бар. Алайда бір нәрсені анық түсіну қажет. Зайырлылық ұғымы мемлекет пен дін бір-бірінен толық ажыраған, мүлде байланыспайды деген ұғымды білдірмейді. Мемлекеттің саясаты діннен бөлінгенімен, тұрмыс тіршілігі діннен ажырамайды.
Өйткені дін тек сенім мәселесіне емес, мораль мәселесіне де тікелей қатысты. Дін адамзат тарихында жасалған барша рухани құндылықтарды жинақтаушы ұғым. Дін мен елдің салт-дәстүрі қабысқанда ғана ұлт ынтымақпен табысады. Мемлекеттің негізгі миссиясы да келісімнің қазығын қатайтып, береке бірлікті бекемдей түсу. Бір топырақта бірнеше конфессияның кикілжіңсіз өсіп өніп жатуы зайырлылық ұстанымының жарқын көрінісі дер едік. Өткен жылы елімізде конфессияаралық және өркениетаралық диалогты дамыту жөніндегі Нұрсұлтан Назарбаев орталығы құрылды. Орталықтың негізгі мақсаты съездерде көтерілген өзекті мәселелерді әлемдік қауымдастық назарына ұсыну. Сонымен қатар дінаралық келісім мен диалог жөніндегі игі бастамаларды жүзеге асыру. Ашылғанына көп уақыт болмаса да, орталық ауыз толтырып айтарлық жұмыстарды қолға алған. Біз осы уақыт аралығында көп деген дін саласындағы мәселелерді жан-жақты зерттей білдік. Мысалы айтайық, діннің әлеуметтік саладағы орны қандай. Дін мен мысалы билік арасындағы қарым-қатынастардың орны қандай. Дін мен қоршаған ортаны қорғау мәселесіндегі қарым-қатынас қандай, тарихта қандай болды, болашағы қандай болады. Діннің мысалы экологияны сақтауда, экология мәселелеріндегі шешудегі миссиясы қандай болады. Дін мен медицина, дін мен білім алу, ағарту орталықтарының қарым-қатынастары қандай. Дін мен мысалы айтайық парламенттік жүйе, дін және әлеуметтік мәселелер шешудегі дін лидерлерінің орны мен рөлі қандай, миссиясы қандай. Сондай көп деген мәселелерді жан-жақты зерттеп, алда келетін 7-ші съезд немесе басқа да осы орталық төңірегінде ұйымдастырылатын халықаралық іс-шараларда жан-жақты талдау. 2011 жылы 11 қазанда қабылданған діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңда азаматтардың ар-ождан бостандығын қорғауға кепілдік берілген. Елімізде тіркелген барлық діни бірлестіктер тең, және олардың діни ұстанымдарына шектеу жоқ. Конституция әр адамның конфессиялық белгісі бойынша шектеуге тыйым салады. Мемлекет дінді ұстанушылар мен ұстанбайтын азаматтардың және әр түрлі діни бірлестіктердің арасында диалог орнатуға септігін тигізеді. Дәстүрлі дін адамзатты алға бастайтын құндылық. Қазақстан Халқы Ассамблеясының 11-ші сессиясында мұсылмандық Құрбан айт мерекесі және православиялық Рождество мерекесі ресми мейрамдар қатарына қосылды. Елімізде бой көтеріп жатқан зәулім мешіттер мен шіркеулердің саны арта түсті. Көркі көз тартарлық ғибадатханалардың есігі кім-кімге де болсын айқара ашық. Мемлекеттің зайырлылығы елдің ішкі тұрақтылығы мен өркендеуіне оң ықпал етпек. Сондықтан зайырлылықты ортақ күш салып, бірлесе қолдап, орнықтыра түсу қажет. Келісімді күшейту, елімізде руханилықтан ажырап қалу, діни көзқарастардың радикалдануы секілді жөнсіз жағдайлардың белең алмауы үшін керек. Алағұйын заманада еліміз үшін зайырлылық қағидаттарына ақылмен жүгінуден өзге оңтайлы жол жоқ. Себебі ол, діни сенім еркіндігін құрметтеуді, мемлекет пен діннің өз ара ықпалдасуын қамтамасыз етеді. Біздің қоғам үшін адамның сенім жүйесі мен құқығын қорғауға және сақтауға зайырлы қағидаттар қашан да қажет.